Өңір жаңалықтарына ойысақ, 1-ші қыркүйекке дейін пайдалануға беруге жоспарланған құрылыстар аяқталуы тиіс. Аймақ басшысы Ермек Көшербаев, Самұрық-Қазына Констракшн акционерлік қоғамының директорлар кеңесінің мүшесі, басқарма төрағасы Мәулен Айманбетовпен өткен кездесуде аудан әкімдерімен құрылыс басқармасы өкілдеріне мердігерлерге осылай деп ескертті. Самұрық-Қазына Констракшн жайлы мектеп пилоттық ұлттық жобасының мақсаты құрылыс дирекциясы ретінде анықталған. Айта кетейік. Облыста 2023-2024 жылдары жайлы мектеп жобасы аясында 7 мектептің құрылыс жүруде. Мектептердің сыйымдылығы негізінен 600 орындық және 300 орындық. Бұл туралы әкімдікте өткен жиында айтылды. Оның ішінде Өскемен қаласында 19 шағын ауданда Уәлиев көшесінде салынып жатқан нысандар 1-ші қыркүйекте қолданысқа беріледі деп күтілуде. Сол сияқты 600 орындық мектеп Риддерде қыркүйекте пайдалануға берілмек. Ал 2025 жылы облыс орталығы мен Прапорщиково ауылында 300 орындық үш мектеп жоспарда тұрған айтылды. Жайлы мектеп ұлттық жобасының ауқымы кең. Сондықтан құрылыс алаңын анықтаудан бастап іске кірісуге дейінгі міндетті процестер көп. Мердігерлер, құрылыс басқармасы осы жөнде өзара талқылау өткізді. Ең бастысы жобалық сметалық құжаттың дұрыстығы. Облыс әкімі мектептерге қатысты көтерген басты мәселенің бірі білім ордаларын жылыту. Ермек Көшербаевтың айтуынша, жобада бұл жайт жете ескерілмеген. Аймақтың климаттық ерекшелігі және газдандырудың жоқтығы құжаттарда көрсетілген газгольдерлерді орнатуға келмейді. Сондықтан Мәулен Айманбетовке мектептерді қатты отынмен немесе электрмен жылыту жайын назар қалуды тапсырды. Газопровод построен. Газ құбырлары салынса, әрине газбен жылытуды қолдаймыз. Ал қазір бұл біздің жағдайда мүмкін емес. Тіпті электр қазандықтар қойылмаса, онда көмірмен жылыту жағын болсын қарастыру керек. Біз үшін мектептердің жылы болғаны керек. Ары қарай өзге мәселелерді қарастыра беруге болады. Облыс әкімі айтқан мәселе жиналыс барысында бірден ескерілді. Енді құжатқа қайта өзгеріс енгізіледі. Бұл қосымша шығын әкелмей ме деген журналистер сұрағына Мәулен Айманбетов нақты жауап берді. У нас в городских қалалық жерлерде экологиялық санитарлық тұрғыда қатты отынмен жылытуға рұқсат берілмейді. Сондықтан электр қазандықтары қойылады. Соған сай жобаға өзгерістер енгізіледі. Ал бұл шаруа қымбатқа түсе ме дегенге келетін болсақ, жоқ, олай емес. Барлығын есептеп тиісті өзгертулер енгіземіз. Өйткені бәрі талапқа сай болу керек. Мердігерлер тарапынан өз уәжін айтқандардың бірі Сәуле Досқожанова. Құрылыс компаниясының басшысы жобаны жүзеге асыру кезінде құрылыс учаскелерін бөлу бойынша қиындықтар болғанын айтты. Қалалық жерлерде экологиялық санитарлық тұрғыда қатты отынмен жағуға рұқсат берілмейді. Сондықтан электр қазандықтарын қойылған. Оған сай жобаға өзгерістер енгізіледі. Ал бұл шаруа қымбатқа түсеме дегенге келетін болсақ, жоқ, олай емес. Барлығы есептеліп тиісті өзгертулер енгіземіз. Өйткені бәрі талапқа сай болу керек. Әрдайым реттеуші нормативті актілер болады. Аймақтардағы тапсырыс берушілер қолда бар типтік техникалық жобаға сүйенеді. Жобаның басты мақсаты жайлылық. Нормативті актілерді заңмен сәйкестендіру ісін реттеу жағынан қиындықтары болғаны жасырын емес. Мердігерлер бірден бастап кете алмағандығы осы болды. Дегенмен басталғаны саяқсыз болмайды. Жоба жүзеге асып жатқан ауданның әкімдік өкілдері, құрылыс басқармасы басшысы мен мердігерлер тиісті мерзімде тапсырамыз деп сендірді. Жобаның атында айтып тұрғандай, ауыл қала мектептер деп бөлмей, бірдей жайлы қолайлы етіп салынады. Данияр Қайратұлы, Мейрас Қатлы, Алтай Ақпарат.